Кешегі Ақтауда қайтыс болған сарбазының әкесіне айтайын деп едім. Сіз мына Назарбаев Тоқаев жүйесінен әділ сот күтіп тұрсыз ба? Демек сіз саясаттан алыс адамсыз. Бишімбаевтың соты қалай болды, сондай әділ сот болсын деп айттыңыз. Бишімбаевтың соты ол театр. Бишімбаевтың соты тек қана сериал екенін ауылда қой бағып жүрген кісілер де білетін негізі. Сіз егерде соны білмеген болсаңыз, демек сіз саясаттан алыс адамсыз да? Мен сізге айтайын, Назарбаев Тоқаев жүйесін құртпай, әділ сот жүйесін қоймай, ешқашан әділ сот жүйесі болмайды. Мен сізге мысал келтірейін, 2022 жылы қаңтарда ескертусіз оқ ат деп бұйрық берді Тоқаев. Соның салдарынан 3 жасар Айкөркем деген қыз қайтыс болды. Соның әкесі Айдос, 2,5 жыл болды, әлі әділет сотқа жүгін алмай жүр. Сол себепті ешқандай әділ сот күтпеңіз, мына билік ауыспай, ешқандай әділ сот жоқ. Тағы бір мысал, 7 дүркін әлем чемпионы біздің спортсмен Марат Жыланбаев, ешқандай жазықсыз, дәлелсіз 7 жылға сотталды. Тәуелсіз журналист Думан Мұхаммед Кәрім, ешқандай жазықсыз, дәлелсіз 7 жылға сотталды. Тимур Дәнебаев Тоқаевқа сұрақ қойған үшін 20 мың террорист қайда деп тағы да 7 жылға сотталды. Ол сияқты активистер ондаған түрмеде жатқан. Әділ сот жоқ. Ескі Қазақстан, жаңа Қазақстан, оның бәрі өтірік. Сіз ешқашан әділ сотқа жете алмайсыз. Балаңыздың қайғысына ортақпыз.